Өнер әлемінен ақпар халықаралық театр күніне орай Жалағаш ауданы Қонысбек Қазынтаев атындағы мәдениет үйі жанындағы халық театрының әртістері Ерсайын Төлеубайдың Жеңгетай комедиясын сахналады. Театр өнер мен мәдениеттің ордасы. Кіршіксіз өнердің бейнесі, көркем көріністер мен шынайы шеберлікпен айқындалады. Жеңгетай комедиясында пәтер иесі Толым апай оқу бітіріп, диплом алғалы отырған қыздарға тұрмысқа шығуларын талап етеді. Пәтерден шығарып жіберіп, өзі де қотан ақсақалға тұрмысқа шығуды армандайды. Толым апаның Жеңгетай атанған құрбысы Күлімкөз тез арада қыздарды тұрмысқа берудің жұмысына кірісіп те кетеді. Бұл қойылымда талай жыл театрды басқарған Тынымбай Мәдиевтің қолтаңбасы бар. Театр осыдан 30 жыл бұрын Мәдиев Тынымбай ағай басқарған, солардың шәкірттері бүгін. Ағай қазір өмірде жоқ, бірақ ағайдың сара жолы салып кеткен сара жолдарымен өзінің шәкірттері бүгінге келіп отыр. Ағайдың қойған спектаклі әрқашанда жоғарғы деңгейде, республикалық деңгейде көрінген спектакль. Қазірде ұжымның халық театры атағын алғанына тура 30 жыл. Осы жылдар бедерінде қаншама қойылымды халыққа ұсынып, көңіл бейгінің көрінуде. Өнермен өріш сайған театр талай додада бақ сынап, ауданға олжа салып жүр. Халық театрлары аудандағы, олардың деңгейі бұл әрине бұл осындай кәсіби театрымыз. Бірі жұмысшы, бірі басқа қызметтегі сол кісілерді жинап, осындай театр жасап отырған театрымыз, халық театр деген атымыз бар. Үлкен академиялық театрға қойып, сахналап атқанымызға біріншіден біз өзіміз ризамыз, актерлар да риза. Қазір қарап отырсаңыздар театрға көп мән беріліп жатыр. Өйткені мектептердің өзінде театр жобасы деген басталды, сондықтан да театр бұл өмірдің айнасы. Сондықтан да осы театрдың сап өнерді бүгінгі мектептерде насихаттау, оның не екенін осы мектептерден бастап алу біз үшін қуаныш. Қойылымды тамашалауға келген көрерменнің қарасы қалың болды. Олар әртістердің әзілге толы образдарына тәнті болып қайтты. Ерсайын Төлеубайдың Жеңгетай деген комедиясы өзіме қатты ұнады. Рухани демалыс алдым деп ойлаймын. Негізі театрға келіп осындай қойылымдарды көрсе, адам өзі жақсы ойда, жақсы пікірде жүреді деп ойлаймын. Алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Өзіме ұнады. Апта бойына сол облыстағы 7 ауданның барлығы да өстіп, облыс орталығына келіп қойылым қояды екен. Ол әрине бізге көрермендер үшін де өте қуаныштымыз. Оның ар жағында театрдың қызметкерлері үшін де, өнер адамдары үшін де бір жақсы бір рухани демалыс болады деп, рухани бір деңгей болады деп ойлаймын. Комедиядан алған әсеріміз жақсы, артистер өз рөлін жақсы сомдады, жастардың жаңағы тұрмыс құруы деген сияқты мәселен соны бір комедиялық мазмұнда қарастырғанда, сондай театрда, өнер шаңырақтарында көбірек болу керек деп ойлаймын. Осыған мүмкіндіктер болып тұрса, халық қазір енді бұрында емес, театрға үйренген көп келеді. Инар Рахман, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.